Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Өтініш, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және подписацияны бір ғана басып қойсаңыз, онда сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. Так, мүшкінің оң жақ батырмасын басамыз. Параметрі деген кіреміз. Время и язык дегенге басамыз. Бұл жерде дата и время бірінші ашылады. Установить автоматическое времени алып тастап, сіз уақытын өзгерте аласыз, изменить деген басасыз міне. Уақытын. Бірақ установить автоматическое время десеңіз жақсы болады, е, уақытты дәл көрсетеді. Автоматическое установить часовой пояс десеңіз, мына жерден тағы да өзіңіз қай қаладасыз. Мысал ретін таңдайсыз, мысал емес. Плюс 3, плюс 4, плюс 5 деп кетейік. Я Қызылордан кім бірде, я Қызылорда қазір. Мысал ретінде, плюс 6 осыларға қарайсыздар ғой. Так, установить часовой пояс болды. Синхронизировать етуге болады. Дәл, сонда уақыт. Мына жерде китайский нені таңдауға жоқ, оған тоқталмаймыз.